бізде енді жігіттердің көбісі намаз оқиды негізі алпыш процент основной составтың біздің баллардын намаз намазда былай айтқанда почему вы в актобе не ездили ни разу и в каких городах вы еще не были допустил потом мы с ними с ним пообщались чисто вот так вот кездесип жаңағындай басқа нені кейде уже национализмге кетип баратады да например анау дұрыс емес нәрсе да былай айтқанда клуб клуб пен а, ту настал, бульок, Это тоже вот а, футбольный ФФКГ Салим. Салам алейкум, Достар, с вами Касымжан Мукатаев, более известный в футбольных небольших кругах, как Зиданчик. Сегодня решил поговорить а, о нашем футболе, о а, фанатской да, культуре, о поддержки своего любимого клуба, поддержки сборной с фанатами Астаны, Сабит и Дархан. Саламу алейкум. Хлайсендер. как дела? Все хорошо. Хорошо, да, жахсу. Да, да, Для начала расскажите немного про Old Boys, да? Про идеологию Old Boys. Что такое Old Boys вообще? Старые ребята, да? Старые парни. Old Boys Фанатское движение Улбойс. Мы образовались в 2018 году. Ну, до этого мы все. Я вообще сам с 2013 -го года болею uh -huh. за Астану. Ну, так сам по себе ходил до этого. И потихоньку-потихоньку и втянулись. И решили в 2018 году создать фан-движение для поддержки футбольного клуба Остана. для своего любимого клуба полезным быть как так сказать позиция наша вообще идеология біріңде қазақ бірің дос көрмесең істің бәрі бос деген сияқты біз ы дос болуда короче басқа фанаттармен дос болу қазақстанда қазақ клубына жанкүйер болып жүрген бүкіл қазақтың балалары футболы алаңда болу керек енді бұрыннан енді қазақтар бір бірімен қанша ғасырлар бойы соғысып келген ғой былай негізі бөлініп енді қазір ол қазақтарды талай ұтылған да негізі қазақтар бөлініп соғысқан бір бірімен ондай нәрсе болмау керек та енді футбол болсын не болсын ол ненависть әкеледі бір бірімен қырылысқан сайын ол еще дальше больше даже адам өліміне дейін былай кетіп қалуы мүмкін да біздің вообще негізі ө, бірінді қазақ бірін дос деген ол жайдан жай алынған емес бұл бізде енді жігіттердің көбісі намаз оқиды негізі алпыс процент основной составтың біздің балалардың намаз намазда былай айтқанда ө, содан шар мүмкін осындай неді біз философияны придерживаемся былай айтқанда иә и екіншіден енді қазақтың жігіттері әр жігіт қазақтың негізі намысшыл ғой ә, біз мысалы үшін ы ә, движение ол бойс біз ә, жігіттер бәрі бір бірімен дос ә, бір емес уже 5 жыл бойы бірге келе жатқан соң ә, бір біріне ә, әрқашан әрқашанда қол ұшын беретін дос ретінде араласатын жігіттер и сондықтан мысалы үшін ыыы ә, ә, любой жерде Если взять мы как ну, если, допустим, взять, что семью ты идешь по парку, да, кто-то, допустим, докопается до, до тебя или до твоей семьи, ты же по-любому будешь стоять и за свое. Точно так же у нас такие позиции. Если, допустим, кто-то враждует, мы в любом случае ответ дадим. Но сами по себе, допустим, никому не лезем и не хотим ни с кем вообще враждовать. Там воевать, допустим, искать, допустим, врагов себе. Ну, другие, допустим, фанатские движения, не, не офф культура к которой относятся, относится, которые ультрасами себя считают, они говорят это спортивным интересом. Но спортивный интерес, это, мне кажется, для этого есть отдельная арены, который должны там в рингах, допустим, проходить и чисто, допустим, руку пожалуй, ушел. Здесь народу много, Людей много, каждый как понимает это. Э, и каждый раз, допустим, когда стычка проходит, какие-то стычки проходят, э, после этого, допустим, у кого-то осадок останется на душе. И э, вот это, допустим, в конце может плохо э, закончиться. Да. Да. Как в фильме Хулиганы, да? Ну да, дорогой? вот, допустим, любые, допустим, хулиганские, э, которые снимают фильмы, фильмах, там в конце ничего, они все жалеют о, о том, что они сделали. Ну зачем их ошибки, допустим, нам повторять? Самый, допустим, хулиган это, наверное, в Италии же. И вот недавно был же там у них э, лацы, э, с кем, с, с Миланом или с Интером, они там между собой, они все итальянцы, между собой там как они э, друг друга прям убивают. Это... Чтобы до этого, чтобы у нас не дошло, мы этого не хотим. Учитель не словол, культура раса. казахстан культура раса были-то. енді бізде де енді жастарға да айтамыз түсіндіреміз уважать старших помогать нуждающимся былай айтканда ен енді біз енді фанат болғаннан кейін енді эмоциональный болот не фанаттарчы бізде ол эмоцияны чисто трибунада стадионда шығаруға стараемся ан біреумен менен ол не в наших интересах былай а смотрите у вас в клубе ә, есть двенадцатый игрок намат Ө, потом кто еще там раньше был лоco Ultras, North point олд бойс можете немного рассказать вот разделить это все кто что намат намат деген казыр жок олар кайс жыл эки миң он алтыдама жабылып калган игрок деген бар фан клуб 12 игрок и ol бoйs негізі основной осы екеуі ғой қалғандары nord point тағы да жас балалар бар nordpoint потом көксары деген 01-ші регион деген сиятиә олар нордпо бәрі біздің біздің филиалдар деп айтуға болады младшийлар иә біздің младшилар иә өйткені od boys деген енді жаптас кішкентай балаларды айтуға келмейді да олар ә, жаңадан құрылып жатқан кішкентай балалар ғой негізі в основном тоже ол жақта да? иә лока ультрас деген жоқ оларда бұрын болған жабылып қалған тоже енді ә, ә, қалғаны осы негізі двенадцатый игрокпен ол бойс қой норд ә, да, пойнт басқалар біздің матшыларымыз. Ә, жалпы ұм, бізде общее фанатское объединение бар астанамыз жасай берсін деген ө, сол жерде бәрі соның ішіне кіреді общий идеология соның ішінде бірақ әр фан әр фан клубтың өзінің идеологиясы бөлек біздікі біздің артымыздағы інілердікі ол біздің кодекспен бізде өзімізде ө, кодекс бар ө, правила Ө... Олар олар со мен сол идеологияны ұстанады да біріңді қазақ біріңді дос деген енді қанша қаншаға жетеді сонша біз оларға тәрбиелеуге тырысамыз сондай идеологиямен өмір сүруге кейде енді кетіп қалатын шығар артық бірдеңке yeah, yeah. кішкентай болар оның қайсы бірын аузына қақпақ болсын ментарид ну комментарий yeah, yeah. интернеттен бирөөлөр жазуы мүмкүн там оскорбление бірақ біз ондай нәрсені не поддерживаем даже инстаграм болсын не болсун ә, жаңагындай басқа нені кээде уже национализмге кетип бара да например анау дұрыс емес нәрсе да былай айтканда ә, ондай нәрсені пресекать етуге тырысамыз но бәрін аузына қақпақ бола бермейміз ғой бізде әркім бірдеңке жазып жібереді оны біз енді түсіндіреміз не айтамыз қолдан келгенше максимально а сколько получается активных у вас сендерде екі жүздей адам бар ғой где то числится где то да жүз елу екі жүз адам где то числится жүз елу И уже от матча зависит, да, от матча, от времени, да, да. бывает, что времени удобное там. Да, да, -да. уже моста. Ну, в основном, да, где-то больше ста собирается, наверное, да, больше где-то 150 человек собирается каждый матч. Сектор, да. Чисто сектор, да. А, Без стадион остановлен в Я не знаю, И э, не езжал жалпы Астанада. Э, Адам Тарту басқа қал, қалаға қарағанда қиындау өйткені бұл жерде сборная казахстана можно сказать жан жақтан жиналған адамдар ғой бізде иә астанада, астанада астаналықтар сондықтан ә, енді өсіп келе жатқан ә, жас буын жас буын ә, соларды тәрбиелейміз солардан ә, алды бәрі алдыда деп есептейміз өйткені клуб ә, жас халық астананың жан жақтан жиналған бұл жақта кішкене басқа да көп басқа қаладағы сияқты емес сондықтан біз сол енді можно сказать это минус по идее для астаны сол минустың орнын толтыруға жүрміз ғой сол адамдарды жинап ә, идеологиямыз соларға жеткізіп почему у нас идеология ә, біріңде қазақ бірің дос өйткені ешқандай футбол эшқандай эшқандай футбол эшкандай ә, интерес эшкандай фанатский ә, идея допустим не стоит того что допустим кто то колекой станет если кто то допустим покалечим кого то или допустим кто то кудай сактасын ә, оқыс бір бұ, дүние болып о дүниелік болып бі ол бізге ешқандай абырой әкелмейді ешкімге бұл. оның артында үлкен қайғы жатыр деген сияқты сондықтан біз стараемся от этого вот этого избегать енді оны біреулер может бізді қазір көргеннен кейін дұрыс түсінеді біреу дұрыс түсінбейтін шығар ну это уже өзі... мхм біздің идеологиямыз біздің көзқарасымыз солай ол өзгермейді біз өзгермейді да ол қандай болса да жаңағындай айтатын шығар кейбіреулер енді оф не развиваться етіп отырады бұл біздің идеология да ол қалай болса да ыыы ә, осы немен жүреміз енді мхм Только что ты говорил, что вот у нас сборная, Казахстана да, живет mm, в, Казах... в Астане, да, да. то есть со всех городов. Ладно, отбросим Ахтубе. Понимаю, что за Ахтубе во всех городах, да, практически, ну, в Алмате и в Астане всегда болельщики Коппулат. Каких болельщиков было много? Вот вы прям запомнили помимо Ахтубе, вот, которые против вас болели, вот, я не говорю про фанатов, а вот именно вот Кузьмичей, вот, которые пришли, и вот такие Техас. Были. шымкент да ордабасы иә мұнда табол да көп жиналады негізі да ә, енді ө, фанаттарды санасақ или допустим ең көп жиналған сол ақтөбе одан кейін қайрат ордабасы өйткені <ула> бұл жақта көп қой шымкенттіктер де көп yeah. ертең елімай шығады семейліктер де көп семейліктер көп да астанада ә, астанада өте ә, көп әр қаланың адамы өзінің клубына келіп жанкүйер болуға тырысады ғой а... Но это нормально же Да, это нормально yeah. это хорошо вообще uh -huh. а... ол yeah. дұрыс вообще жанкүйер қанша көп болса футбол сонша зелищный болатын сонша қызықты болып өтеді неге мысалы үшін ақтөбеде футбол а, ойнаған кезде мысалы үшін атмосферасы бөлек болады потому что ол жерде адам көп ол жерде эмоция көпстао биыл ордабасы стадион толық атмосфера бөлек болады или жетісуға бар допустим ә, мың адам отыра ма есті ол естілмейді де ол ешкімге ол утс болып жатқан сияқты ол жетпес енді ол ә, біреуге бізге енді біреуді айтатындай біз өзімізде де адам негізі сонша көп емес енді будущем алды әлі алды да, біз соған жетеміз деп жұмыс істеп ватырмыз растут да фанаты ваши еще да да. еще растут да растут но біз 18 сегізінші жылы құрылдық одан кейін 19 тоғызыншы жылы бізге сезон жақсы өтті 20 жылы ковид опять допустим ослабли вообще вот не только бізде ғана бүкіл қазақстанда иә бүкіл әлемде е қазақстанда футболға кішкене адамдар бармағаннан кейін жиырма бірінші жыл аздау болды жанкүйер одан кейін жиырма екінші жыл жиырма үшінші жыл жақсы биыл жиырма төртінші жыл бізде өзіңіз білесіз ғой неде астана аренаны жауып отыр басқа стадион жоқ ө, бізде алматыда ойнайды деп жатыр Кстати, И будете вам это ездить? Будем ездить. Ну, в каких количествах, но по-любому будем ездить. Э -э без поддержки не оставим. Но как здесь, допустим, это... Уже для нас, это... Да, это для нас, допустим, 24-й год тяжелый будет год. Э -э ну, вот эти все трудности. Настолько... Еще бронштур дерби да? Да, бронштур дерби Команда Жасойна Саволду, главное. енді бұндай қиындықтардың бәрі бізге басымыздан өту керек біз соны ә, сондай қиындықтан өткеннен кейін ғана соны өтсіп жеңіп шықсаң ғана ары қарай уже дамисың иә yeah. сондықтан биыл ә, алматыға да барамыз и мұнда бізде жастар ойнайды енді акцент сол жастарға болады ғой астанада сол жастарға барамыз сондай план 24 төртінші жылға енді по мере возможности жасаймыз онда выезддарды ну да алматы все равно қиындау дадаек все равно бізде негізі вообще қазақстанда выезд деген нәрсе қиын ғой үнғ үлкен расстояние расстоие өт үлкен европада ондай емес олар жарты сағат бір сағат ары кетсе үш төрт сағат жүреді басқа қалаға бару үшін ал бізде ондай емес қой білесіз ғой қазақстан өте үлкен жері кең байтақ жер бар ыыы выездға бару өте қиын негізі бірақ енді астана алматыға барлық жақтан келеді например Алмат мен қайрат ы ә, қайратпен там допустим басқа команда ойнаса ә, сол қаланың тұрғындары көп болады например ә, басқа келген выездға келетін адамдар да көп болады ә, и сол жақта көшіп келгендер астанаға сондай жан жақтан келгендер де көп қой былай айтқанда сонда кузьмалары нелер көп жиналады былай айтканда ә, про руководство астаны хотел поговорить точнее про прежнее руководство почему вы выступили против ну против выступили болгондо бизде командада команда мен футбольный команда мен Ө, руководство экөө да, екі бөлөк параллельно өмүр сүрүп жатыр да единство жок эки миң жылдан баштап сол гурман келді одан кейін басқа да руководстволар болды ә, содан басталды ғой бәрі ба? каждый өзінің идеологиясы өзінде каждый ә, өзінің интересі біздің интереспен сәйкес келмейді ә, қанша сөйлесуге тырысасың қанша ә, кездестік ешқандай нәтиже жоқ сондықтан бізге ә, сондай шаққа бардық өткен бізге Надо было что-то предпринять, потому что вы же знаете, допустим, у Астаны своего ничего нету. База допустим, ожог. все да, все говорят, допустим, об этом. Академия, да, да. Да, академии нет. Да-да, академии нет. клуб Вообще КПЛД, да Куб клуб Тасулы. Стадион база ожог, там. Куб клуб Тасулы, э, Астана да, э, минус, потому что біздің астананың жеткен достижениесі астанаға бөлінген ақшамен бәрімен бұрыннан жасау керек еді ну енді осы келген руководство келді ә, жақсыгелдиевич келген бетте айтқан бірінші обещаниесі сол болды ғой инф, инфраструктура жасаймын ә, бірінші задачасы сол соны істесе бізге біз үлкен рахмет айтамыз бізге сол керек ә, алдыңғы руководствода ондай ә, бір брүш жылға деген план ондай ештеңе көрмедік сондықтан біз қарсы шықтық а так лично ол кісінің өзіне басқа да руководствоға оның алдында болған бізде ешқандай лично неприязнь деген жоқ чисто біз если так разобраться мы их знать не знаем по идее так не знакомы даже особо и чисто вот задачу перед собой которую ставили они можно сказать не выполняли ибізде енді көбінесе солай ғой қазақстанда руководство бір борец біреуді қойып қояды футболға ол футбол түсінбейді да например қалай болу керек академиясы қалай болу керек жаңағындай волейболист деген баскетболист біреуді қойып қояды руководитель қылып например боксер ма ондай нәрсені қою керек сияқты менің ойымша тоже именно или бывший футболисттерді қойып қояды легенда ол футболист ол руководитель бола алмайды по любому менің ойымша да именно жаңа шетелде мынандай нәрсе дамыған менеджер ол футболист болмаса да именно футболдың менеджментін оқыған например трансферный рынок бәрін изучать скаутинг бәрі қалай жұмыс істеу керек олар например сондай нәрсе оқиды обучает жаңағы тренерский нені именно менеджерлер дайындайды оларды бізде қазақстанда менеджер жоқ бізде алады жаңа легенда жаңағы біреу клубтың легендасы деп оны руководитель қылып қойып қояды ол түсінбейді оған келеді да жан жақтан нан бүйтесің нан сүйтесің деп, деп сол клубтың ішінде жүрген жаңағындай өз ну лавировать ететіндер ғана келіп интерестерін неғылуы мүмкін да напримерші он ә, ә, менеджер жағы солар дамыса бізде вообще қазақстанда именно футбольный менеджерлер болса жаңағындай qьджи лигада например көріп отырсыз ғой да менеджер Хандой не лежась, а Дамб, Дам не вот ружастарга, поддержка. Я думаю, проблема, вы же ездили на выезда, вы же видели другие города. Я думаю, основная проблема это все-таки стадионы у нас. Да. Стадионы, да, это стадион. прям вообще это глобальная проблема. Вот я был в костанае на то был Арене. Вот манеж небольшой, 3000. Вот такие манежи нужны во всех, мне кажется, городах uh -huh. северных. Актобе. Да не только северных. Ну yeah, северных yeah. точно, потому yeah. что здесь снег у нас. здесь зимой не поиграешь в футбол не потренируешьсяата академия а там мен көрдім там төрт возраст там с утра до вечера там тренировки дубль бар, ну любой любой аба болса да любой короче любой могут а раньше они на снегу тренировались поэтому иә yeah, біз болдық онда ашылған кезде тобыл аринанын ашқан кезде казывается ашқан кезде ғой деймін қайсар мен астана суперу кубок сол жерде ойнады ғой иә жақсы ө, қостанайда негізі саусақпен санайтын ғана ғой командалар ә, дамыған инфраструктурасы бар басқадай бізде жоқ қой жақсы негізі сол бізде дамымай жатқан футболдың сол болмағаннан кейін футболистер кішкене тартыншақтап ойнайды травма травма алып қала деп сол үшін сондықтан тартыншақтап ойнағаннан кейін зелищность болмайды зрелищность болмағаннан кейін жай көрермен фанат емес адамға ол қызық емес сондықтан ол дамымай жатқан сондықтан негізгі бірінші мәселе ол енді бірақ біз емес ол тізесі шығып кеткен әңгіме ғой бәрі біледі не только мы это все говорят так северный қалаларда футбол ойнау например күн суықта ол адам деген суып тұрған адам ол, жаған, Әм, қарда, бәр балады, қанды, ол травма алады да по любому сондықтан жаңағы қарда йн қарда иә уже аяқ бәрі суып балады былай айтқанда травма алуы мүмкін да одан көбінесе и содан зрелищность та болмайды енді күн суық қой бизде билесиздер крытый нелер керек да манеждер жанагындай иә дұрыс айтып тұрсың руководство вам помогает деньгами не знаю как то платят вам ну платят дегенде платят деген нерсе жок бизде өзүбүздүн каждый фанат астана клубын жақсы көргөнен жүреді басқа клубтарды да солай ойлаймыз ешкім бізге ақша төлейтіндей Өздеріне жетпейді ғой біз бізді қайтеді утбистер ала алмай жатады ғой жаңагындай премия ала алмай жатады жоқ ол платят болғанда ондай әңгіме жоқ, вообще билмеймін кейбір журналисттер айтып жататы ақша төлейді екен деген сияқты, ондай нәрсе жоқ, негізі Бүкіл, айта аламын что бүкүл казакстан фанаттарында андай нерсе жоқ, не только бізде, солай ойлаймын да а бірақ мына выезддарга помогает потому что выезд э, біз үшін ғана емес қой ол ә, поддержка допустим клуб үшін ол клубта жұмыс істеп жатқан кісі ә, онда қаншама ә, не только футбольный клуб там есть руководство да там есть медиа ә, по медиа допустим отдело которые должны привлекать болельщиков ә, на стадион деген сияқты поддержка керек ә, ол біз үшін ғана емес ол бізге как взаимовыгодное сотрудничество можно сказать бізге береді выезд ә, ал, алыс қалаларға Ө, біз барып қайтамыз солмен өйткені бізде негізгі жалпы қазақстанда жаңа айтып айтып атырмыз ғой расстояние алыс деп екіншіден халықтың жағдайы сонша керемет емес емест ә, самолетами ә, летать допустим или ел, допустим допустим в алмату съездить на целый бас допустим нанять ол может бір кейбір клубтар үлкен клубтарда ескі клубтарда мысалы үшін бұрыннан бері келе жатқан клубтарда может фанаттар ересек адамдар шығар бізде жасөспірім балалар олардың өз көбі студенттер о, не то что там ақша тауып ол жаққа барып қайту деген ол кішкене сондай жағынан сондай жағынан чисто на выезда помогают там бывает допустим конечно шарфы иногда вот так вот бывает такое дают А так деньгами нет такого вообще. У нас фонд свой. Каждый месяц, допустим, старшие сами скидываемся. Каждый месяц это обязаловка. И есть, которые состояли в движении, потом по каким-то причинам ушли. Они тоже, допустим, отсал с кем чисто солжарный. Без фонда енді ол бізге көп қой барнер жасайсың анау мынау барабан тесіледі деген сияқты сондай сондай жағдайларда пайдаланып жүірасход и расходторға сондайға жалпы солай смотрите почему в актобе не ездили ни разу и в каких городах вы еще не были почему в актобе дегенде у всех один вопрос почему допустим в актобе другие фанаты не ездят допустим мы не только в актобе не ездили мы в актау не ездили в атырау не ездили урал да оралға да барып көрген жоқпз алыста вообще енді алыс болған жоқпыз да болған жоқпыз осы бірінші рет шымкентке шымкентке именно именно басқа помню ездили да баска таразда болған жоқпыз талдықорғанда болған жоқпыз мысалы үшін не только ақтөбе Құрлық. просто у ақтөбе чуть чуть медейка повыше поэтому все только про ақтөбе говорят это первое ну это біріншіден расстояние екіншіден ол жақта енді болашақта барамыз бірақ бұйыртса алла жұзса бірақ ө, ақтөбеде қандай ол жақта жанкө қала футбольный Да, может, 13 сектор, допустим, у них кодекс, у, брак, у них брак, есть да. свой кодекс, у них есть понятие. С ними можно, допустим, кое-какие моменты обговорить, договориться, что, допустим, на каких-то э, каких условиях, допустим, договориться, допустим, мы поедем, вот так, вот так вот все будет, так и сделаем. Но там же есть другие фанаты. Ну, не фанаты, вот, допустим, просто жители. Они же, допустим, воспринимают нас как э, врагов. Да? Да, врагов или как-то еще, допустим. Ага. Там тесно, там опасен туда ездить. Да. И в этом году, допустим, Хайрат ездил туда, и считаем, что правильно так ездили, потому что там все может случиться. А так, да, по идее, интересно туда. Нам самим интересно туда съездить. Ну да, посмотреть, да, как да, они по... болеют. Да, как они болеют, то мы-то видим, что Ну, Но, да. ну, съездить, допустим, ощутить это на стадионе это все, ощутить это другое. Ну, Аллах же с будущим, поедем. И не только Ахтубеге. Марин Томасов. Должен ли он был закончить в прошлом году свое, свой путь в Астане, по вашему мнению? Ну, Марин Томасов, по идее, заслуженно свое место занимает, по идее, да. Ну, имбирь Сингина домой. Так, а, а, оның неі солкн келіп қалды от қашан нешеге ол отыз жетіге да по моему толады уже отыз алты ма отыз алты ма отыз жеті ма сондай отыз жетіге толады уже осы жылы бірақ енді биылғы сезон последний болу керек еді оған енді оны біз білмейміз ғой нюанстарын контрактсында какие то есть у него пункты что если допустим сколько то голов забьет или пас да он должен допустим плюс один плюс если допустим какие то условия выполнит он поставленна задача если он выполнит он должен дальше продлевать мне кажется сол себептен оны қалтырды енді биыл для него наверное последний сезон но мы его уважаем в любом случае ол біздің клубқа істеген еңбегі аз емес қанша рет өзі жанғыз таскать етті таскать етіп жүрген футболист қой мықты футболист ну енді уақыты келді дегенмен қазақстанда былай айтқанда топовый футболисттердің бірі болды ғой осы уақыт бойы Тохсантоуз Голсад, да? Я застану Тохсантоуз Голсад. Дешево, он сам не проходит, походу. Сотый гол. Смотрите, есть мнение, да, что вы своим футболистам там, после матча не пихаете. Вот. Ну, то есть не разговариваете с ним, или как-то вы с ними, может, по-другому разговариваете. Ну, есть такое мнение, что вы... не предъявляете футболистам там за плохое стадид да. ия стадионда көбінесе жеке сөйлесемүз футболисттермен кафеде бір жерге отырып например именно вот фан клуб а, движ да ваш и и договариваетесь да с ними сөйлесіп солай жеке ашып сөйлесіп ол стадионда по любому айқайлап ол түсінбейді былай айтқанда дұрыс не восприниматься етуп ажиотаж болып кетеді да ол просто әшейін хайп да былай айтқанда просто конфликт я помню был қуата и благовича да когда этот куат в состав не попадал а, да да было же такоеувас двадцать втором году в двадцать втором году да иә ол ол жағдайда да біз болған сондай жағдай манзура ма біреумен екеуі олған ба сондай бо ол енді каждыймен сөйлестік қой енді манзормен сөйлескен жоқпыз өтірік айтпай <coughs> қойық благовичпен сөйлестік қуатпен сөйлестік содан кейін қандай шешім енді қайсыныкі дұрыс емес екенін біліп екі білі, жақты да тыңдап алып сөйлестік жалпыы қуат бізге келген кезде де астанаға келген кезде де біз ы өйткені ол алдында қайратта ойнады ғой Астана, допустил, потом мы с ним пообщались, чисто вот так вот. Как здесь, ведь кроме стрибун кричать, допустим, что-то это не наше. Мы лучше так пообщаемся, посидим, поговорим, порешали. Про поддержку сборной немного расскажете. Сборная Казахстана, вот, в прошлом сезоне ә, на отборе на евро собственно, до этого лига наций ну, хорошая поддержка была вот про это немного вот Сборный сборныйда алаш ультрас бар біз соның алаш ультрастың мүшесі ол бойс енді ол жерде бүкіл қазақстан үм... фан движениесінің бәрі сол жерде ғой енді в основном қалада енді астанада болғандықтан өтетін болғандықтан бізде біздің ул и легион ақтөбенің жігіттері бар осында организация да организацияда в основном сол и со всех городов собираемся енді ол жерде біз бір тудың астында болғаннан кейін ол жерде ондай тема жоқ сен ана клубтікі сен мына клубтікі деген сияқты ондай нәрсе болмау да керек өйткені клуб клубпен қазақтың туының асты ол бөлек әңгіме и биыл ә, бізде мынандай дресс код болсын деп ә, сы осының осын алдыңғы жылдары мысал үшін каждый клуб каждый фанат допустим со, со своим шарфом ходил астана допустим астананың шарфысымен басқа клубтікіе өз шарфсымен и ана жерде ә, биыл шештік те солай біз басқадай істейік өйткені қазақстан қазақстанға Қазастан, ә, болееть етіп жатқан соң дүние жүзінде ешқандай нәрсе ондай жоқ ешкім допустим өзінің клубының шарфысын әкеіп ана жерде розасымен тұрмайды ешкім Қазақстан розасы болу керек ә, дресс код деп ә, и екіншіден биыл өз результат көрсетіп жатқан соң ол стадионға адам жиналған соң ол бөлек жан жақтан басқа да фанат емес адамдар да жиналып ә, жан жақтан жақсы поддержка болды енді оны алдыға дамыта береміз деп ойлаймыз ә, негізі жалпы қазақстан енді қазақстан ішінде болееть еткен бөлек Долларов, да, выезда болеттике бөлік. ол жақта организация допустим хромает очень біз қай жылы екі мың жиырма екіде ғой өзбекстан мен қазақстан товарняк ойнаған кезде біз бардық астанадан бізді жіберді де сол жаққа выездға сол кезде бардық ол кезде болды да атмосфера ал басқа кезде мысалы үшін андай жұлдыздар жіберіп жатады мединый медийный личностьтарды олар мысалы үшін фанат емес қой он атмосфераны жасау ол жерде кішкене турист а фото видеоға түсіп келеді ғой турист па турист ол турист болғанда қалай енді олар барды да келді болды ол жерде организация жасай алмайды да олар барғаны дұрыс бәрі бар кім барса да қай қазақ барса да ол жерде жақсы ғой көмек көрсетіп ана жерде поддержка жасағанде бірақ именно атмосферу чтобы создать там должны ездить туда фанаты это тоже вот футбольный ффкға сәлем өйткені енді алдыңғыда европада матчтар болады сонда негізгі фанаттар жіберу керек тем более сейчас қазір важный матч болады да важный матч а там қиын там фанаттарын грецияны білесіңдер ғой олар мықты фанаттары туда хотя бы мне кажется тоже вот хотя бы человек пять десять болса хотя бы и олар бес он адам вот этой толпой могут уже управлять Да, да? да это правильно так надо делать потому что биыл вообще еще организация болғанда да бастықтар ауысып кішкене ол жерде фанаттармен жұмыс басқадай болды негізі биыл ол жағы да бар негізгі бірақ алдыңғы алдыңғы осы кім адиев мырза тұрған алдында бізде футбол кішкене сборный когда еще қатты ойнамай кезде қазіргі сияқты хайп жоқ сол кезде медийный личностьтар жіберетін олар барып келді болды сонымен келесі матч мысал үшін астанада астана аренада адам жиналмайды белоруссиямен әзербайжанмен польшамен ойнап жатқан ә, кезде мысалы үшін адам жиналмайды сол кезде өздерінің каждыйың по сто подписчиков по сто тысяч подписчиков есть они даже не соизволили допустим рекламу сделать допустим вот келіңдер көмектесіңдер деген сияқты поддержите ә, свою сборную Он наверное все боронжито. Э -э жалпы буквально медиенные личности. Они должны вот когда э -э бесплатно, без всяких э -э денег, должны рекламировать футбол, потому что футбол это номер один вид спорта по всему миру. Они должны, допустим, за свою страну, ну это должны бороня как это наше мнение, мое мнение лично, что они должны э -э как-то не знаю ну, раз э -э хотя хотя помочь, бы... допустим, таким образом раз хотя бы взяли на выезд, да? Да да. Вот да. раз они съездили да. на выезд, ну это как. Ну, ездили же они сами же знают кто а? такие, кто ездил, допустим, они знают. Ага. Я им лично еще писал всем, что почему нету от вас никаких отдач, вы же съездили до этого деп. ну Ну, Джаред Уиткинс, в будущем они должны по идее так делать. У каждого, допустим, сколько подписчиков есть, сейчас же время такое, Инстаграм, Дигитер, это. подписчики реклама оттуда идет сондықтан бір тегін қазаққа деген бір көмегің болсын қазақстанға матч болып жатыр ма енді алдыңғы матчтар қайратпен ә, қайраттың стадионында болады ғой алматыда сол жаққа адам жинасын бүкіл келсін енді былай да былай жиналады ғой халық негізгі ал когда спад пойдет ажиотаж басылған кезде болады ғой енді ондай уақыт сол кезде сол адамдар көмекке келсін қазір ғана матчқа келіп көмектесіп жүрген ту таратып жүрген жігіттердің бәрі сол кезде көмектессін будущем жоқ именно например спаттың кезінде сондай кісілер ажиотаж жасау керек та сборныйғашыңа стористарына салып рекламировать еті. етіп например да қазақстан например выезда ұтылып қалдық дейік келесі матчта өзімізде адам болмайды да кейде болады аз келет например вот сондай нәрсе ажиотаж қылу керек та сол кезде уже елдер Не только там Победа Гезендера на Или, и отлуват Трангезиды поддержки Владтовайтн. Ну и такой вот. Один из последних вопросов. Смотрите, первое дерби столичные в Кпл произойдет в Алмате. Для вас это обидно было? Это нонсенс, по идее. Это два. Казахстан. еқ бізде астана аренаны жаппаса біз осы жақта ойнап басқадай атмосфера иә атмосфера бөлек болушы еді ол жерде жеңістің болельщиктері біз мына жақтан астананың болельщиктері жиналып кімдікі көп деген сияқты әңгіме айтып басқадай болушы еді оған жағдай солай біз енді бұл кішкене сынақ қой сол сынақтан өтеміз алла жұзса сосын жаңағындай например лимит легионер жайлы айтқым келіп тұр вообще жаңағы лимитті алып тастады например он бір игрок ойнаса да легионер ойнай берсе болады например да ә, дұрыс емес сияқты мен ойымша легионер ол қазір міне инстаграмды ашсаңыз например там ә, там ордабасы подписал мына игрокт анау жан жақтан сондай не кетіпватыр да ыы ә, біздің сол кеткен легионерлерге қаншама ақша кетіп жатыр ғой осы уақыт бойы соны бір бес жылға ограничение жасыса, например сол ақшаны например допустим задача қойса әр клубқа міне сол ақша беріп отырамыз бірақ сендер там стадион условно там база поле соны ретке келтіресіңдер да? академия. академия сондай ал бізде қазір легионер сол ақшаны например біздің өспірімдер дайындалатын жерді например бір айдаладан біреулер алып кетеді ақшасын ол результат бере ма бермей ма еще запаста резервте отыра ма білмейсің кім екенін например вот сол жайлы айтқым келеді например тоже все рахмет жігіттер удачи да. вам рахмет сізге пбольше побольше ездите поддерживайте болейте за свой клуб енді бізде қазақта бір сый құрмет көрсету деген сондай ығым бар ғой бізде соншапа иә от шапан короче ой ничего себе оныншы нөмір он все рахмет енді бізде сізге рахмет айтамыз ыыы шақырғаныңызға бізде енді айтатынымыз әңгіме көп еді негізі мына жерде уақыт шектеулі деген сияқты да еще поговорим я думаю е ще еще будет еще повод болса повод болады ғой аман болайық иә сіздің каналыңызға процветание рахмет дами беріңіз подписчиктерыңыз өсе берсін Зиданчик канал на YouTube Арнасна. Жазл Нуздар, кроме Сызге зритель Дер. Рахмет, Алла Развосн, Ослай Шахраб, Внимание Уделять этой книге. Алла Развосн, Рахмет. Таким получилось это видео, но ну, а вы не забывайте писать комментарии, рассказывать об этом всем своим друзьям, ставить лайки, да, разумеется, подписываться, ну и следите за новыми видео. Пока!